Жаһан жаңалықтарымен жалғастырайық. Қытайда жан түршігерлік оқиға болды. Елдің Гуандун провинциясында бәзбіреу балабақшаға шабуыл жасап, 6 адам көз жұмды. Қаза тапқандардың екеуі бала. Мұндай зұлым әрекетке барған 25 жастағы ер адам қамауға алынды. Қазір оны қылмысқа не итермелеген анықталуда. Қайғылы оқиға таңғы сағат 8 шамасында болған. Сарапшылар жалпы Қытайда бұрын қылмыстық және зорлық-зомбылық оқиғалар көп тіркелмейтінін айтып отыр. Бірақ соңғы жылдары білім ордаларында, мектепке дейінгі тәрбие орындарында мұндай жағдайлар жиі кездесетін болған.